Биыл өңірде өз ісін бастайтындар саны 469-ға көбеймек. Бұл жөндегі бүгінгі кәсіпкерлер палатасының өңірлік кеңесінде айтылды. Кәсіпкерлерді қолдаудан шектеу болмауы қажет. Өңірімізге арнайы іссапармен келген ұлттық кәсіпкерлер палатасы президиумының төрағасы Тимур Құлыбаев жиында осылай деді. Басқосуда жергілікті бизнестің дамуына тұсау болып отырған көптеген проблемалар да тілге тиек етіліп, шешу жолдары қарастырылды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының құрылғанына биыл 5 жыл толып отыр. Осы мерзім аралығында палатаға құқық қорғау бағыты бойынша 22 мыңнан астам өтініш келіп түскен, оның 40% оң шешімін тауып, кәсіпкерлерге тиесілі 92 миллиард теңгенің мүлкі қорғалған. Төрағаның айтуынша, бүгінде мемлекет өз ісін бастағандарға көмектің 52 түрін ұсынып отыр. Кез келген кәсіпкер бір терезе қағидасы аясында осы жеңілдіктерді ала алады. Жеке кәсіпкерлікті елбасының өзі жіті бақылап отыр. Қолдау үшін салық кодексіне де өзгерістер, жеңілдіктер енгізуді тапсырды. Сондықтан салық саны да қарастырылды. Жеке кәсіпкерлікке жергілікті билікте қолдау болуы қажет. Сонда ғана шағын және орта бизнесті өркендетеміз. Астанадан аймаққа арнайы келген өкілдердің айтуынша, біздің мекендегі мәселенің бірегей ол бос сауда орындары мен жер учаскелері ақпаратының онлайн түрде болмауында. Кәсіпке кідіріс жасайтын бұл жайт алдағы уақытта шешімін табады, дейді мамандар. Бос жер телімдеріне онлайн жүйесі бойынша, интерактивті карталар бойынша соны қарау, бос сауда орындары деген мәселелер бар, соған барлық кәсіпкерлер мұқтаж негізі. Сол мәселе қазіртан да көптеген аймақтарда өз шешімін тауып келе жатыр. Кәсіпкер көру керек те онлайн арқылы қай жерде өзінің ол бизнесін ашуы мүмкін, қалай инженерлік желілерге қосылады, соның барлығын білуі қажет. Келелі кездесуде өңірде тоқтап тұрған өндірістерде әңгіменің арқауын айналды. Бүгінде олардың саны 723. Әкімдік өкілдерімен зерделенген жұмыстар барысында олардың тек 11-нің жұмысы қайта жүргізілуге қауқарлы көрінеді. Дегенмен техниканың тозуына байланысты аталған жобаларды қаржыландырудың маңызы жоқ. Сондықтан жұмысы жүйеленген орындарға көмек көрсету қолға алыныпты. Біз қазірна 628 кәсіпорынның ішінен жұмысын істеп тұрған 32 кәсіпорынды қазір таңдап алдық. Олардың 70-іне жаңағы қаржылай қолдау емес, қолдау керек. Онан кейін қалған жаңағы 11-іне қаржылай қолдау керек. Біз барлық әрбір осы кәсіпорын бойынша жол картасын әзірлеп, облыс әкімі осы таяу уақытта бұған осы картаны бекітеді. Кәсіпорындарды жылдың аяғына дейін сүйемелдейтін болсақ, облыстың экономикасын әртараптандыра аламыз. Жиында бизнес пен билік арасында тығыз қарым-қатынастың болу керектігі айтылды. Бұлай жұмыс жасау біраз мәселенің алдын алады, дейді мамандар. Ал кеңес отырысының қорытындысы бойынша барлық ұсыныс-тілектер хаттамаға еніп сараланды. Нәтижесіне қарай негізгі жұмыстар қолға алынатын болады. Мерей Баят, Шыңғысхан Кеңесхан, Жетшет Ньюс.